Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu Müslüman bağırlar. Yine de neyizinde bu jinalısımızda azdap savalı cevap kılsak degen o yedi. Ötken yine kökelerinizde jürgen sol din jayla, osu bizden şariqatımızda bolğan, akidada, fiqhta bolğan savallarınız bolsa koyup jatarsızlar. Al yine sol savallarınız кішкентай пісіп шығам дегенше кішкентай бір 2-3 минут мен бір екі ауыз сөз айтып кетейін. Сөздердің ұлысы Аллаһтың сөзі болса керек. Қалған адам қанша сөйлесе де, қандай сөзді ойлап тапса да бәрібір қатесі бар болады. Кемшілігі болады. Бірақ Kateden pek, kimşilikten taza Allah'tın sözü. Sol Allah'tın sözlerinin özüme jene sizlerge bir eskep beretinde bir iki ayatta uğınıp ketsek eken. Kelinizler osu bir iki sattı Allah'tın sözlerine uğınıp birge pikir etsek. Осы бір кішкентай ғана уақытымызды Аллаһтың аяттарымен бірге өткізсек екен. Мына араб тілінде айтады ғой, хайя наишу бил Құран дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Бір кісі сұрапты: "Я Расулалла, барлық адамдардың абзалы кім екен?" депті. "Алланы көп зікір етуші" депті пайғамбарымыз. Сөйтсе бір жігіт тұрып, тіпті джихад қылғаннан да ма десе, иә депті. Джихад қылғаннан да ең абзалы Алланы көп зікір етуші дейді. Алла Құдайды көп еске түсіру, есте сақтап жүру көп адамның қаперінде бола бермейді. Осы бір Құранның аяттары сізге бізге азды көпті сабақ болса екен деген келеді. Аллах табарака ва тааля Ахзаб сүресінің аяқ жақтарында 70-ші аятынан оқып көрейік. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Я айюхаллазина аману таккуллаха ва кулу қаулан садида. Уа иман келтіргендер, Алладан қорқыңдар және дұрыс сөзді болыңдар дейді. Осы екі ақ сөзге қараңызшы. Біріншісі Алладан қорқу, екіншісі дұрыс сөзді болу. Осыны Аллах бізге насихат етіп жатыр. Мұны істесек не болады екен десеңіз, Аллах айтады: "Юслих лакум а'малакум وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Солай етсеңіздер, сіздердің амалдарыңызды Алла түзетіп қояды. Және күнәларыңызды кешіріп қояды. Кімде кім Аллахқа және оның пайғамбарына бойсынатын болса, олы бір жеңіске жетіпті дейді. Осы бір екі ауыз сөзді аздап талдап кетсек екен бауырлар. Сізде бізде осы Аллаһтың үйіне келеміз. Яғни иманды жандардан деп есептелеміз иншалла. Онда сізге бізге айтып жатыр Алла Тағала. Не дейді? Мысалы, егер сізге сіз аса құрмет қылатын бір адам сізге арнап сөз сөйлесе, пәленше осыны орындап жүрші деп бір насихат айтса, қалай қарар едіңіз? Мысалы дейік, үлкен бір қаланың әкімі айтса, оң болады, дұрыс болады деп әлгі кісіге риза боласыз. Бір елдің ақсақал айтса да солай. Ал президент айтса ше сізге, пәленше
былай жүр, былай тұр, мына менің насихатымды ұмытпа десе қалай айтар едіңіз? Өлгенше ұмытпай айтып кетер едіңіз. Маған мынандай бір кісі былай деген еді деп қартайғанда да соны сөзіңіз өзіңіз бір бөлек болып жаңылып жатқан кезіңізде де айтып кетер едіңіз. Ал сіз бенен бізге патшалардың патшасы. Жоқтан бар қылған. Бүкіл әлемді бол деп болдыра салған бір ауыз сөзбенен. Аса құдіретті де шексіз мейірімді зат тіл қатса, неге құлақ салмасқа? Сол ұлы зат айтады, уа иман келтіргендер дейді. Сізбенен біз не деуіміз керек? Ия, ләббай, айтыңыз деуіміз керек қой. Аллах сізбенен бізге қаратпа сөз айтқан кезде неге жауап айтпасқа? Құранның аяттарын оқығанда көп адамдар аудармасын қазақша, орысша аудармасын оқып жатқанның өзінде мына Алланың сөздері не дейді деп қадірлеп оқымайды. Жай ғана қызығу үстінде оқып өтіп кетеді. Алланың қадірін білмеуден болады бұл. Аллах айтады, менен қорқыңдар деп жатыр. Иманның басы тақуалық екен. Қорқу деген сөз, сақтану деген сөз. Ал сақтанатын адам қалай жүреді? Өте аманат жүреді. Істеген ісіне, айтқан сөзіне мұқиятты болады. Ал сізбенен біз ше, аузымызға не келеді, соны айта саламыз. Не нәрсені істегіміз келеді, соны орындай саламыз. Бұл тақуалыққа жатпайды. Тақуалық деген сақтық. Қандай тамақ тапсақ жей саламыз. Қандай киім тапсақ кие саламыз. Пайғамбарымыз айтады, бір адам топыраққа жатып, аунап жатып, я Құдай десе де Алла Құдай одан қабыл етпейді. Қайдан ғана қабыл етсін? Ішкені арам, жегені арам дейді. Кигені арам дейді. Арамнан тапқаннан кейін қайдан ғана оның дұғасы қабыл болсын. Аллах сол сізбенен бізді егер жүрегіңізде Аллахқа деген иманыңыз болса, тақуалыққа шақырады. Сақ болыңыз. Күнә істерден өзіңізді шет алып жүріңіз дейді. Тақуалық деген не десеңіз, қарапайым сөзбен айтқанда Аллахтың ұнатпайтын істерінен сақтанып жүру болады. Ұнатпайтын істерінен шетте жүру болады. Хасан аль-Басри деген ұлы бір имамнан шәкірті сұрапты. Уа ұстаз, маған бір насихат айтыңызшы, Аллахтың сүйікті құлдарынан болып табылу үшін не істеуім керек дейді. Сонда қарапайым екі ғана ауыз сөзбен жауап беріпті. Біріншісі, Алланың бүкіл сүйген ісінен табыл депті. Екіншісі, Аллахтың бүкіл сүймеген ісінен табылма депті. Болды? Аллах қай жерден мына істі сүйем деді, сол жерден табылу керек. Қандай бір қайырлы іс көрсең, жасап қал, соның қатарында боласың дейді, халық айтады. Яғни бір қайырлы іс көрсеңіз, мысалы түнгі намаз. Түнде тұрып намаз оқуға ерінесіз, ұйықтап қаласыз. Бірақ соны шамаңыз жеткенше оқып тұрсаңыз, бас жағындағы тізімде болмасаңыз да, бір сол тізімнің қатарында боласыз ғой. Дәл сол сияқты жаман істе осындай.
Аллагыдай жаман деген істен табылмаңыз. Өйткені сол жаман істі жасаушылардың тізімі Алланың алдына ұсынылғанда соның қатарында боласыз. Оның бас жағында боласыз ба? Аяқ жағында боласыз ба? Бәрібір ғой. Вақулу қаулан садида. Дұрыс сөзді болыңыздар дейді. Дұрыс сөз айту деген ауызбен оңай, жұмыста қиын болады. Пайғамбарымыз айтады, 10 адамның 9-ы дозаққа тілімен кіреді дейді. Тілімен кіреді. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ екен деп сөйлей береміз. Қазақ халқында әдейі айтылған сөз бар, мың сөйлеген өледі деп. Неге дейсіз бе? Себебі мың сөздің ішінде міндетті түрде жаңыласыз. Жаңылдыңыз ба? Өлесіз. Халықта көп айтылады ғой, білесіздер. Мына жиренше бір ханның алдында отырғанда хан жиреншеге ымдап амандасқан соң басын ұстапты. Сөйтсе жиренше тілін шығарыпты оған. Сөйтсе хан ренжіпті. Реншін білдіріп басын шайқапты. Дұрыс емес дегендей. Сөйтсе жиренше пәленшенің баласы деп қойып қапты ханға қарап. Сөйтсе мына не дейді? Басын алыңдар деп екі жендет шауып келіп қолын қайырып жатса, ханием, манағы айтқан сөздің мәнісі осы еді ғой депті. Сонда барып, онда босатыңыздар деген екен. Жанда отырған адамдар не болды десе, амандасты ханием мемен. Сонан соң басын ұстап, басқа бәле неден деп айтты дейді. Мен тілімді көрсеттім дейді. Сөйтсем, ұнамай дұрыс емес деп басын шайқады дейді. Сонан соң ондай болса, соны сізге көрсетіп берейін дегенде мен ол кісіге балағаттап едім. Бірден басыма бәле туды ғой депті аяқ астынан. Адам баласы да сол. Мың сөйлеген өледі деген сол. Осы сөздің мәнінің біреуі осында. Адам өзінің сөзіне берік болмаса, баратын жері ауыр болады. Қазір еркек адамның арасында сөз тасу деген көбейді. Өсек айту, өтірік айту, сөз тасу, жалған сөйлеу. Мұның барлығы адамды дозаққа сүйрейтін істер. Тілге еге болмай, адам өзінің басына еге бола алмайды. Ер азаматты қазақ халқы аз сөзді деп білу керек еді. Арабтың бір шешені айтыпты. Нағыз пайғамбардың тәрбиесін алған сахабаны суреттеп берші депті. Сөйтсе айтқан екен. Сахабаны мен бір жігітке теңеймін. Ол жігіттің үндемегені сөйлегені депті. Қараңызшы. Үндемегені сөйлегені депті. Ал енді сөйлесе не болады деп ол кісілер? Үндемегеннің өзімен жеткізіп отырады. Бір ишан кісі дүниеден өтіпті. Бір адамдар ұнатпапты ол кісіні. Сынайын деп бір күні 3-4 жігіт жиналып алдына барады ғой. Сөйтіп алдына барып ана кісіні енді сөзден жаңылдырайын, бір екі сөз сөйлесе екен, сұрақ қойсақ екен деп отыр екен, намаз оқып болыпты да ол кісі халыққа бұрылып үндемей отыра салыпты. 5 минут отырады, 10 минут отырады, 15 минут болады, әлгі кісіден бір сөз шықпайды ғой. Үндемей басы салбыраған күйі отыр екен. Сонан әлгі жігіт тығырлап, осы ішіне сыймай, ары-бері қимылда бір-біріне қарап, ымдап, мына кісі не болды, неге бері қарап сөйлемейді деп ымдап қимылдай бастаса да ол кісі қимылдамапты. Сонан ақыры біреу сөз бастап, сөйлемейсіз ба енді депті. Сөйтсе, ана кісінің екпінінен білген ғой ол кісіні ұнатпай отқанын.
Менің үндемегеніме ашуланып отырсын. Сөйлесем не істейтін едіңіз депті. А, қараңыз, менің үндемегеніме шыдай алмай отырсыз. Ал енді мен сөйлесем қалай болады депті. Халайық. Жігіт деген аз сөзді болады. Өтірік сөйлемейді. Сөз тасып жалған айтпайды. Ғайбат сөзден қашады. Бекер отырғаннан көрі тілім жақсы нәрсеге келсін деп отырады. Мына Құранның аяты соны білдіреді. Оқып жүрген кезімізде ұстаздарымның үйлері жақын болды менің оқып жатқан жерімде. Жаныма 3-4 адам жігіттерді өзім сияқты оқып жүрген тәлебаларды ертіп барып зиярат етіп тұрамыз. Бір хадистен сабақ беретін үлкен қария кісі, ғалым кісі бар еді, сол кісінің алдына бардық. Сол кісінің алдына барып, о кісі бізге шайын құйып беріп, жөн сұрасып болған соң, сізге зияратқа келіп едік, бізге бір ауыз сөз айтсаңыз, сіздің уақытыңызды алмаймыз дедік. Аса сұрағымыз жоқ, жай сізді көріп, қал жағдайыңызды білсек болды. Сонан соң енді сіздің уақытыңызды алмайық, ұялдық енді ол, расында да ол үлкен ғалым кісілер, ол кісілердің жанына енді отыра бергіңіз келеді, бірақ ол отыра берсеңіз уақытта ысырап болады, ол кісіні де жұмыстан қалдырасыз ғой. Сонан енді бір-бірімізге қарай солай дегесін ол кісі, онда сөздердің ұлысы Алланың сөзі, онан қалса пайғамбардың сөзі болады ғой деді да, мына бір сөз бар пайғамбарымыздан деді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахих муслимда риwayat еткен. Бұл сөз, бұл хадисті өзімнің осы ұстазым арқылы имам муслимға шейін, имам муслимнің ұстаздары арқылы пайғамбарға шейін жеткізіп беруге болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Сөйлейтін болсаң, хақты сөйле, болмаса үндемей отыр дейді. Бірақ ауыз сөзе, сөйтіп ұстазымыз талдайды. Хақты сөйле дегені, біліңіздер, жақсы сөйле дегені, жақсы сөз, Алла жақсы деген сөз болады. Жаман сөз, Алла жаман деген сөз болады. Жақсы деген нәрселер, ол парыз, ол уәжіп, ол сүннет, ол мұстахап, ол мұбах сөздер. Ал жаман дегені ол харам, макрух, мұстакрах сөздер. Егер сөйлейтін болсаң, парыз сөз айт, е уәжіп сөз айт, е сүннеттен тұратын сөз айт, е мұстахап сөз айт, тым құрғанда мұбах айт. Бірақ макрух, харам сөзден қашық бол деді. Бұл сіздерге рұқсат деді. Қарасаңшы. Бұл сөзді өмір бақи алып кеттік қой. Енді бұл сөз осы пайғамбардың сөзі мына Алланың сөзіне тура келіп отыр. Уа иман келтіргендер, Алладан қорқыңыздар. Тақуалық етіңіздер. Және сөздеріңіз дұрыс сөзді болсын. Дұрыс сөз деген сөз қандай сөз десеңіз біліңіз. Амалыңызға дұрыс келетін сөз. Сөзіңіз бір бөлек, ісіңіз бір бөлек болмасын. Ішіңіз бір бөлек, тысыңыз бір бөлек болмасын. Шындық деген ол сыртта да, іште де бірдей болатын зат. Сыртта бір шындық, іште бір шындық болмайды ешқашан. Солай ететін болсаңыз, Аллах сіздің ісіңізге береке береді. Мына молда имамдарға да келіп тұратын шығар. Маған да келіп тұрады сондай адамдар. Ассаламу алейкум, уа алейкум ассалам. Молдеке, ісім жүріспей жатыр. Бір дұға оқып беріңіз, ісім жүрісіп кетсін дейді. Бәрекелді. Ісіңіз жүрмей жатса, міне Құранда не дейді? Біреуі Алладан қорқасыз. Екіншісі тіліңізге еге боласыз. Болды. Ісіңіз жүрісіп кетеді. Өзінен өзі жүріп кетеді.
Және Алла Құдай күнәңізді кешіреді екен. Үндемесеңіз, күнәңіз кешіріледі. Ойламыш. Мына бір сөз бар ғой қарапайым халықта. Бір үлкен имам кісі бар екен. Көршілері күнге айғайласа береді екен. Сонан сол көршінің әйелі айғайласып шығып, сыртқа шығып тұрса, "Уа көршілер, енді неге мынадай қатты айғайлап кеттіңіздер?" десе, құрметті имам, мына отағасы былай дейді, мен оған былай деймін, соны дұрыс екенін айтып түсіндірсеңізші, сіз өз ақиқатты дұрыс жолды білесіз ғой деп анау әйел мына кісіге мұңын шағып кетіпті. Сөйтсе, мен сізге бір сиқырлы бір дұға үйретейін, бері жүріңіз деп үйіне алып кіріпті, отырғызып, бір құмыраға су құйып, сол суға ұзақ бір нәрсе оқыпты. Ұзақ оқып болған соң әлгі құмыраны қолына беріп, мынаны көлеңке жерге сақтап қойыңыз. Жолдасыңыз айғай шығарған кезде дереу барыңызда аузыңызды толтырып бір ұрттам су ішіп алыңыз да жұтпаңыз депті. Бұл бір қасиетті нәрсе. Өзінен өзі басылады депті барлық нәрсе. Содан бірнеше уақыт өткен соң әлгі көрші әйел имамға сауғаларымен кеп тұр дейді. Мынау балаңызға, мынау өзіңізге рахмет. Осы суды пайдаланғалы бері үйде ұрыс жоқ. Үйде береке болды депті. Бауырлар, бір адам ұрысқанда екінші адам қосып айғайлағанда береке кетеді. Бір адам айғайласа екінші адам үндемеу керек. Ол әйел болсын, еркек болсын. Омар халифаның үйіне бір адам өзінің әйелі бетін алғаннан ашуланып Омардың үйіне келе жатыр екен. Ашуланған күйі үйіне келіп есігін енді қағайын деп жатса, Омардың үйіндегі бәйбішенің даусы шығып айғайлап жатқан. Ананы мында қоймайсыңдар, мынаны ондай жасамайсыңдар деп жатқанынан, бұның үйде сол екен ғой деп қайтып баратыр дейді. Кетіп баратқанда Омар есіктің алдында тұрған ғой, есікті ашып қаса жолдасы әрмен қарай кетіп баратыр. Әй пәленше тоқта, қайда баратсың, жол болсын десе, сізге келе жатқан ем, басында бір қайғы бар еді. Енді неге қайтып баратсың десе, сол қайғы сейілді ма десе, жоқ, ол қайғы түнерді депті. Не болды енді айтсайшы бөлісей десе, келіншегім бетімнен алып жатыр, сөз қайтаруды бастады, айғайлайды. Сол дұрыс па? Мына пайғамбардың көзін көріп жанында бірге ас ішіп бір атты мінгесіп жүрген адамсың ғой деп сенен ақыл сұрауға келіп ем, ішім мұңға толып. Сенің үйіндегі де айғайлайды екен ғой депті. Сөйтсе бері кел депті жанына. Досым, мынау әйел маған пәлен бала туып берді. Таңнан қара кешке шейін осы төрт қабырғаның ішінен шықпай отырады. Күніге істейтін ісі бір рахмет алатын іс емес. Қайталана береді күніге. Таңнан тұрады, сиыр сауат, ыдыс аяқ жуады, тағам істейді, кір жуады, үйді сыпырады, ертең ұйықтады десе, таңертең қайтадан басталады ол. Және оған ешкім рахмет айтпайды. Ешкім рахмет айтпайды. Сол іс бітпейді тағы. Күніге бітпейді. Үйді сыпырып, қазір сыпырып қойсаңыз, қайтадан басталады сыпыру. Тағам жесеңіз, екі адам тағам жесе де ыдыс аяқтың 7-8-ін былғайсыз. Ол жуы бар. Қарасаңыз, әйел адамның пейнеті де оңай емес. Осы баланы туды маған. Мен жоқта осы баланы тәрбиелейді. Өй, әкең келатыр деп мені асқар тау етеді. Әкең тұрғанда сөйлеме деп құлақтарынан бұрайды. Мен аммен жүрген кезде көзімменен бұйрығымды орындайды. Анда-санда айқайласа айқайлапты да депті. Рас қой, ол да адам ғой. Бір күні болмаса бір күні жиналып кеп шығады ғой өзі. Кейде адам болғасын сізден де айып болады. Сондай кезде айқайлапты да деген екен. Рас қой. Егер Алладан қорқсаңыз, тіліңізге еге болсаңыз, Алла Құдай күнәңізді кешіреді. Үйіңіздің ішін берекеге толтырады екен,
ісіңізді берекелі етеді екен. Кімде-кім Аллаға және оның пайғамбарына бойсынатын болса, яғни осы сөздерге бағынатын болса, ол аса үлкен жеңіске жетеді дейді. Ең үлкен жеңіс Аллаһтың айтқанын істеу ғой. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: қалаған адам жәннатқа кіреді, қаламаған адам жәннатқа кірмейді дейді. Сөйтсе бір кісі тұрып таңырқап сұрайды: «Я Расулалла, сонда жәннатқа кірмейтін, жәннатты қаламайтын адамда бола ма екен?» депті осы өмірде. Мысалы, енді жәннатқа қаламаймын, кіргім келмейді дейтін адамда бола ма осы? Бәріміз кіргіміз келеді десе, пайғамбарымыз айтыпты: «Кімде-кім менің айтқанымды істесе, жәннатқа кіреді. Кімде-кім менің айтқанымнан қашса, жәннаттан қашады» депті. Алла Құдайдың сөзінен қашпаңыз, пайғамбардың сөзін ұстаныңыз. Сонда екі дүниенің бақытын табасыз. Субханак Аллахум ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфируку ва атубу илейк. Сөз соңында айтатыным, Алла Құдай Құран-ы Кәрімде айтады: егер мына теңіздің бәрі сия болса, жердегі бүкіл ағаш жапырағының барлығы парақ болса, Алланың сөзі таусылмайды, бірақ жапырақ та теңіз де жазылып-жазылып таусылады дейді. Сондықтан сіз бенен бізге осы Алланың бір ауыз сөзі сабақ болса екен. Қалған сөздерін қалған бір кездесулеріңізге қалдырамыз. Рахмет тыңдағандарыңызға. Аға, сұрағым бар. Иә, иә. Ассаламу алейкум. Армаға, құшақ, қош келдіңіз. Қош болдық. Сізге мынандай бір сұрақ. Мына намазға байланысты. Намазда байқайтынбыз, кейбір бауырларымыз бар, аяғы отырған кезде жамбастап отырады. Неге? Тахият оқыған кезде, иә, иә, аяқты мысап түгелмен жамбастап отырады. Соған байланысты сұрайын деп едім негізінен. Бізде негізінен масхаб бойынша бізде оң аяқ бір жақ тұрады, бұлар қарап тұр деп, сол аяққа отырамыз ғой. Солай негізінен сондай тәртіпті де байқаймыз да кейде. Соған байланысты үкімі қандай негізінен? Ондай бар ма? Рахмет. Алла разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның намаз оқу әдісі сахабалар арқылы жетті. Сол сахабалардан келген өнегені ғалымдарымыз бізге жеткізді. Сол бізге жеткізген ғалымдарының ірілері төртеуі қалды. Соның біреуі имам Абу Ханифа рахматулла алейхи, соның біреуі имам Шафии, біреуі имам Малик, біреуі имам Ахмад. Осы кісілердің мектептері қалды. Осы кісілер пайғамбарымыз намазды қалай оқыған екен деп іштихат жасап, пайғамбар хадистерін бір-біріне келтіре отырып, пайғамбарымыз намазды былай оқыған деп келістіріп берді. Төрт масхаб бойынша сол қағдада отыруда екі түрлі әдіс бар еркек адамға. Біріншісі, ол аяқты, оң аяқты тіке қойып, екінші сол аяқты төсеп, соның үстіне жамбасты қою. Мұны ханафи масхабы бүкіл барлық қағдада отыруды осылай істейді. Және мұны ханбали мазхабы да орындайды. Ал имам Малик мазхабы бұл хадисті алмайды. Бәлкі міндетті түрде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мадинаға келгенде осылай оқыған деген хадисін алып, пайғамбарымыз жамбасын жерге қоятын сол аяғына емес, және екі аяғын оң жағынан шығарып отыратын деп сол хадисті қабылдайды. Малики мазхабы бүкіл намазының барлығында осылай отырады. Шафии мазхабы екеуінің ортасын ұстанады. Төрт рәкаттық намазда болса, ортасында тіке отырады, соңғы қағдада жайылып отырады. Манағы айтқандай жайылып деген түсінген шығарсыздар. Бір жамбасын жерге қойып, екі аяғын екі жағынан шығарып отырады. Бұл отырулар пайғамбарымыздан келген хадистерден келген. Бұл хадистерді қай ғалым қалай түсінді, солай қабылдады бауырлар.
Birinci bu cevabı, cevabın birincisi İslam dini keng. Bu iki üde oturs bar oturs İslam'da. Bizim Hanafi mazhabında namaz okuyan erkek tike oturadı. Al endi ikinci cevap hadis alu önerine karayık. Hanafi mazhabında hadis alu ədisi bölek. Hanafi mazhabı hadisti birinciden sahih boluğu gana emes. Belki ol hadisti rivayet etuşi sahabağa kattı qaraydı. Sol sahaba özü sol hadiske amal jasau gerek. Екіншіден ол хадис бір ғана сахабадан шығып қалған сахабадан айтылмай қалған болмау керек. Үшіншіден ол хадисті риwayat етуші сахаба өзі фақих болу керек. Бұл ережелердің біріне де манағы отырыс келмеген. Ол хадисті риwayat етілген сахих риwayat келгенменен бұл хадис бір ғана жолменен шыққан. Yani yolu köp emes, birak yoldan gelgen infarada deyip aytadı onu hadis biliminde jalgız jik yolmenin kelgen. Sonduktan ol bir şartı buzdu. Ekinciden bul hadisti rivayet etken sahaba özü amal jasamagan. Sonduktan bul hadis Abu Hanife mazhabında alınbaydı. Hadis alu yolu osulay.